Ал ендеше, барша жұртыңызға сәлем! Сіздермен бірге мен, Андерсон, и достар, менің қасымда Дастан. Барлығыңызға сәлем, достар. Бүгінгі видеода, достар, біз осындай сияқты хардкорлы выживание ойнайтын боламыз, достар, Майнкрафттың ішінде. Көріп тұрғандарыңыздай, достар, осы хардкорный выживанияда бізге тек бір өмір беріледі осы біздің Майнкрафт персонаждарымызға. Егер де біздің персонаждарымыз өліп қалса, бұл мирмен енді қоштасатын боламыз, достар. И сонымен қатар бұл енді сондай режим екен, достар. Жақсы, енді қазір біз енді выживание көшеміз бе екен, Дастан? Кеттік па? Давай, кеттік. Ал бірінші ағаш жинап. Кеттік, ал. Сол жақта қойларды көрдім, сол қойларға қарай бара Ша, ағаш жинап алайық. А, қойларымызды, шерсттерін алып алайық дегендей сияқты, кровать жасайық. И так, енді, достар, енді егер де біздің персонажымыз өліп қалса, біз мынау мирмен и Верстак жасамай ақ қой, менде бар. Беттерден енді абай, ну, алшақ болып жүру керек. Че там, верстак жасадың ба? Иә, жасамай ақ қойсын, мен жайлап уже тас жинап қайтайын да. Аха. Ал, достар, енді егер сіздерге осындай сияқты хардкорлы выживаниенің жалғасын күткілеріңіз келсе, егер, достар, сіздерге бұл ұнаса, онда, әрине, лайктарыңызды басып жіберіңіздер мен біздердің арналарымызға тіркеліңіздер, егер сіздер әлі тіркелмесеңіздер, достар. И үлкен сіздерге көп көп рахмет, достар. Жақсы, так, енді Дастан, иә, жақсы, мен қазір, давай, пока прокопать етейін онда. Жақсы, мына алып алайын верстакты. Если что, үйімізді төменнен жасаймыз ба, қай жақтан жасайық? Үстіне жасай берейік, сол үстіне жасай берейік, сосын астына қарай. Үстіне ма? Давай, давай. Иә. Үстіне Подвал жасай қыламыз ғой, берейік. бірдеме қыламыз ғой. А, жақсы. Так, окей, онда. Так, ана жақта уже Дастан тағы да бір достижение алып жатыр екен. И қазір біз, достар, көріп тұрғандарыңыздай, уже ағаш добывать етіп жатырмық. Уже бізде алты штук екен. Давайте, достар, барлық қосайық. Жоқ, 36 штук шығыпты екен бізде. Так, Дастан, че там? Не болып жатыр сен жақта? Сол, мен тас жинап. А, тас па? Жарайды, жарайды. Так. Осындай сияқты бізде бір биом шықты екен. Осындай әдемі, теп тегіс. По идее, бұл биомда бізде ана жақта жануарлар да жүр, тегіс биом, спокойно үй құрастырып жіберуімізге болады, достар. И енді мен ойлап тұрмын, Дастан екеуміз ойлап тұрмыз, жалпы, по идее, мына жақтан үй құрастырайық па деп. Иә, осы Деп жақта үй шынымен құрастырайық, сол самопласт нормально ұнап тұр. Иә, сол. Қайдасың сен? А, мына жерсің ба? Осындай плоский жер, иә, жақсы. Ағаш па? А, ағаш. Мына Не, жақта верстак менде мына алпыс жерде. төрт штук. А, давай, давай. Мен үйді құрастыра берейін бе онда жайлап? Давай, давай. Так. Инструменттер берейін бе саған? Топор дегендей. Инструменттерді ма? Иә. А, да, давай, давай. Беруші. Енді ең басында осындай коробка шығаратын шығармыз, иә? Шынымен де, Иә, пока иә, ең сөйтіп басында шығармыз. жарайды. Копеечканы Иә, алып то. жіберейін. Так, бүйтеміз, бүйтеміз. Әлі де көп көп нәрсе добывать ету керек сияқты бізге, әлі де көп көп ағаштарды. Сол, солай дейсің. Иә. Так. Так, Так, қылыш 38 штук. Иә. Так. Или же қылыш керек емес қой, Бүйтіп. топор ғой. Так, Иә, бүйтейін ба? топор. Ағаш жинап қайтайын ба? Қылыш, по идее, керек емес қой, иә. Иә, ағаш жинап қайт. Мен пока мына жақта тоже құрастырып жатырмын. Почти уже үш блок құрастырдым. По идее, жақсы екен, иә. И окей, жақсы. Мына жақта да қазып жіберейік, аздап болсын. Так, бүйтіп жіберейік. И давай-ка, достар, біз қазір әлі де тоже ағаш добывать етіп алайық біздің жаңа үйімізге. Бұл хардкорлы выживанияда, достар, бізге абай болу керек. Жалпы, вообще скелеттермен, мобтармен енді қырылған кезде бізге енді вообще, ну, осторожно болуымыз керекпіз қой, қауіпті, себебі олар, себебі бізді, біздің персонажымызды өлтіріп тастаса, біз қайтадан мына жақта тіріле алмаймыз да, и және в общем-то осы мирмен енді қоштасатын боламыз, достар. И бұл енді жаман, иә. Сондықтан, достар, енді бұл режимде енді біз сақ болуымыз керекпіз и, в общем-то, Есік аяғын. осылай енді выживать етуіміз керекпіз. Есік Сындырып па? тастайын. А, А, жасап қойдың ба уже? А, иә, жасап қойдым ғой мен. Жасап қойдың ба? Есік. Сейчас. Ағаш алып Аха. келдім мен. Аха, мен де қазір добывать етіп жатырмын ағашты. Пока көп ағаш добывать етіп алайық екен. Давай, давай. Біреу, екеу, үшеу. О, Сейчас. все. Так, ана жақта тағы да ағаш бар екен. Ағаштардың көбісін добывать ету керек сияқты менің ойымша. Себебі қазір бізге ағаш өте қатты керек болып қалуы мүмкін. Так, добывать ете берейік. Так, үйімізге керек болады деген сияқты, достар, инструменттерге жасауға и және тағы басқа нәрселерге енді керек болып қалуы мүмкін дегендей сияқты, достар. И так, че там, Дастан? Мына крышаны полублоктан Не құрастырып жасап та. Давай, давай, полублоктан жасап жіберейік па? Иә, шын, Иә, полублоктан полублоктан жасап жасап. жіберейік, иә. Эконом болатын шығар, иә, шынымен. Так. Факел керек Добывать етіп негізі. жатырмын ағаштарды. Осындай сияқты бізде, достар, ең бастысында, ең жақсы осындай сияқты үй шығайын деп жатырған сияқты. Енді коробка, бірақ алдағы уақытта енді качать ететін боламыз, достар, бұл үйді. Обновление жасайтын боламыз оған. Үлкейтетін боламыз дегендей сияқты, и солай. Так, уже бізде мына жақта қараңғы болып тұр да бізге. Ана терезе По идее, ашсаң. свет керек сияқты. Так. Мына ағашты давай-ка біз осылай бүйтіп жібереміз ба? А, давай мен қазір не жасап жіберейін өзіме. Не? Тасты добывать етіп жіберейін де, сосын сол тас. Тас бар, по идее. А. Берейін ба? А, давай, ой, бері жіберейін. Қайдасың? А, болды. Опа. Так, неше штук? 20 штук па? О, күшті. Так, давайте біз енді қазір бал не жасайық? Лопата, а, күрек жасайық деген сияқты. И сол біз жерін қазып, пол жасайтын боламыз, достар. Так, осылай осылай қазып жіберейік те. И содан кейін біз сундук жасайтын шығармыз, иә, біздің заттарымыз тұру үшін. И окей. Так, біреу, екеу, үшеу, төртеу. Так, біреу, екеу, үшеу, төртеу. Так, біреу, екеу, үшеу, төртеу. Так, бүйтеміз, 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 бүйтеміз. Все. Жасап болдық дегендей сияқты, достар. И давай-ка, достар, біз қазір сундук жасайық. Так, сундук жасайтын боламыз, достар. Так. Тағы да бір сундук жасап жіберейік. Жоқ, бағана екі сундук жасайтын адам боламын. Қайтып кіріп деген сияқты, жақсы, жарайды. Енді қазір бізге железо добывать ету керек сияқты да, железо добывать етіп, сонымен қатар Иә, біз қойларды кесу керек өзімізге та. Сейчас. Қойлардың кес, шерстін кесіп дегендей сияқты, и солай. А, айтпақшы, Так. тамақ керек қой. Тамақ іздеп қайтайық. Иә, тамақ керек, иә, кстати. Давай біз қазір семена пшеницадан өзімізге егін жасай берейік. Солай. Пока что қойларды Өлтірмей ақ қояйық та? Иә, өлтірмей ақ қояйық. Болашақта керек болады. Өлтірмей ақ қояйық, иә. Ана, тас бар. Болашақта керек болып қалуы мүмкін. Так, біреуін жеп жүрейік. Менде уже тамақтың несі бітіп жатыр уже, ё-моё. Менде де сол. Давай біз қазір тауып алайық бір нелерді. Шахталар бар шығар ау енді мынау біздің жақын жерде. Иә, сол Болмаса қарап енді жүрмін өзім. сол. Сейчас. Так. Что-то көрінбейді шахта. Так, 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 так. Что-то көрінбейді, иә, шынымен де шахта. Ой. Окей. Так, а жақта мен одуванчиктер көріп тұрмын да. Так, окей, жарайды. Ой, сиыр көріп тұрмын мына жақта. Өлтіріп тастай берейін да, шама алысырақ бізден. Иә, иә. Өзің біл. Мә, өзі жүгіре алмаймын. Вот чё. Иә, жүгір. Мен де сол жүгіре алмай жатыр едім, жаңа сосын алма жеп қойдым, алма қалып қояды. О, шахтаны таптым, прикинь. Всё, кеттік ал. Уже түн болайын деп Иә, жатырған кеш сияқты. болып жатыр, Тез кеш тез болып жатыр уже. тез тез добывать етіп алу керек железоның барлығын, анау мынау деген сияқты. О, угольді добывать етіп алайын еще мен бар ғой. О, шахтада жүру енді қазір қиын болады деген ой, деген қиын болады сияқты менің ойымша бар ғой. Шахтада жүрген қазір. Себебі мобтар келеді деген, мобтар көбінесе осындай сияқты жерлерде жүреді. Адамға мешать етіп. И солай, жақсы, қазір біз енді рисковать ететін боламыз, достар. Бұл жақта да қалып қояйық деп ойлап тұрмын. Мен, иә, ол енді қиын не болуы мүмкін. Қиын, ну, рискованное решение болуы мүмкін ол, иә. Чё там, Дастан, сен Ау. Қай жақта жүрсің сен? А, келе жатырмын мен. Сол не ол, тамақ қарным ашып жатқан соң сол жүгіре алмай кеттім А, сақ. мен жаққа баратсың ба? Үйге қарай жатырмын. А, үйге қарай ма? А, окей, окей. Мен бұл жақта что-то көріп тұрған жоқпын, что-то. Қайда бұл жақта шахта? Так, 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 железо көріп тұрған жоқпын. А, жарайды онда. Железо А, жоқ шошқа екен мында. Шошқа көріп тұрмын. О. Сен қайда? Мен үйдемін уже. Жүрсің бе? А, Аха. терезе ашып жүрмін қазір. А, тауықты көріп тұрмын. Тауықты өлтірмей ақ қояйын ба? Или өлтірейін ба? Неше тауық? Қай жақтан көрдің? Екеуі жүр. Міне, алыста вообще. А, онда өлтіре бер оны. Сейчас уголь жасап жіберейін. Уголь барлығын добывать етіп жатырмын мұнда. Факел жасап қойдым, если что. Так. Тас бар ма, сол не жасайшы? Печка жасайшы сол. Тас Печка па, жетпей иә, жатыр. қазір. Ана жақта зомбилар шығып бастап жатыр. Так, тез тез кеттік. Ал менде уже 4% голода болып тұр екен, сондықтан тез тез кеттік, достар. Ой, давай, давай, жүгірші, жүгірші. Ей, скелеттер жүр, ё, скелеттер жүр, скелеттер, скелеттер. Да, ну, тез, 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 қаштық, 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 ё-моё. Все, скелеттер келе жатыр. Скелеттер келсе болды уже. Ё-моё, менде уже полоса голода 3 уже, мен жүгіре алмаймын уже, ё, мен артымнан скелеттер Менде қуып де жатыр. Ё-моё, ё-моё, ё-моё. Так, мына жылқылар жүрмей ма? Қаяқтан Жылқылар келдің сен? жүрмейді ғой. Мен ба, білмеймін, әйтеуір бір жақпен келатырмын әйтеуір. О, осылай тіке барамын ғой. Ё-моё, скелеттер бағанағы енді скелеттер мені жаймен қорқытып жіберді вроде бы. Жаймен емес, енді қорқытып жіберді әйтеуір дегендей сияқты. И солай, достар. Так, О, мен тамақ. жүгіре алмай баратырмын осылай. Достар, енді кімдерге осы скелеттер ұнамайды, комментарий жазып жіберіңіздер. Скелеттер енді мен енді қайталап айтып жіберейін, енді бұрыннан бері айтып жүрмін. Скелеттер маған вообще ұнамайды, достар. Ол мобтар, ну енді білмеймін енді, мынау, ну дегенім, мобтар енді қиын деген. Ол мобтар қиын, вот и оларды кейбір кезде қиын болып қалуы мүмкін. Хотя білмеймін, ол кейбіреулеріне оңай болуы мүмкін, кейбіреулеріне и солай. Так, ана скелет О, артынан енді эндер болып барады мен. көрінбеу Эндер керек. болып барады артынан. Сейчас. Суға кіріп кет. Ой, ё-моё! Екі кішкентай зомби. Я, по-моему, өлемін. Ей, давай, давай, өлтір, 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 өлтір. Давай, давай, давай. Мен саған подмогу, көмектесейін. Өлейін деп жатырмын, өлейін деп жатырмын. Өлтір, өлтір, өлтір. Все, болды уже. Блин, бір жизнь Да, қалды. есік тисе жауып тастай, не жауып тастаған жоқсың енді? Ой, сол, Ема. сол, мен сен дедің ғой. Эндермен өлтірейін дедің ғой сол. Ей, жоқ, керек емес, сен зомбилар кіріп келе жатсың. Блин, бір хп қалды менде. Тамақ керек маған. Тамақ жеп ал. Капец дейсің да, уже почти чуть-чуть қалды да уже, ё. Е, сол бір хп қалды. Бірінші серияда өліп қойып қойыпсың. Ей, жоқ, алып кет өзіңе, саған тамақ керек. Жоқ, тамақ толып тұр менде. Хп. Жоқ, А, толтырып тастадың ба? Иә, просто хп. А. Че там, все, ал жеп алайық дегендей. Так, hunger дейді, голод дейді ма? Мә, голод деген бір нәрсе. Жайлап мына жерге шахта қаза керек па? Өйтіп. Давай, давай. Или білмеймін, өзің біл ал. Мына жақта эндермендер ғой. Асар өзі. Ой. Сейчас. Давай. А, менде не бар? Күрек бар менде. Күрек На. басам. Күрек. Ай, күректі ал ғой. Так, енді біз қазір тамақ керек та бізге. Ё, бізге қазір тамақ керек, бірақ тамақ жоқ болып тұр ғой бізге, ё. Ай, ай, дейсің. А, бізге еще шерсть жасау керек та, ё, бізде Иә, шерсть иә. жоқ болып тұр ғой. Железо бар ма? Железо ма? Железо сол тауып алған жоқ. А, иә. Ну, қазір факел алайын. Блин, мына жақта клин, Так. гранит тұрған. Гранит па? Е, гранитті жерде дейсің. М. Ё-моё, шынымен гранит болып кетті мында. Так, мүмкін мына жақтарда шығар да. Так. Добывать ете берейік. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу. Жоқ. Санамай ақ қояйын. А, все, железо таптым. О, все, железо. Қойшы, таптың ба? Все, все. Железо таптым я. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Ё-моё, қаншамасын таптым мен мұнда? Ё-моё, мына жақта біт. Әлі бар мына жақта. Железо ма? Ё-моё. Иә, әлі бар, иә. Мына жақта тағы да бар. Мә, Мә, маған мына дым жақта түспеді. әлі бар ғой. Ё-моё, неше железо алдым мен сонда? Так. Так, мен 14 железо тауып алдым ғой. Ема. Все. Енді Ей, біз шерсть қазір шерсть алып кетейік та тез жүгір. Ал. Жүгіріп па, ё, мына Иә, жақта иә. қиын сияқты мұндай неде. Ну, жүгіріп алып кетеміз ғой. Өліп қалмасақ. А, ондай. Сразу шерсть Иә, тастасақ та. сол Щит, щитпен щит, щит. рисковать етпей. Щит па? Иә. Білмеймін, по идее болады, бірақ мен ол көмектеспейтін сияқты, сол қатты көп саған артынан келіп қалса. Скелеттер қарсы. А, скелеттер қарсы ма? Иә, сөйтсек болады, иә, по идее. Қазір кет онда. Железін алып алайын. Так. И сол тездетіп жасап алайық сол өзімізге. Ножницы. Все. Давай-ка біз қазір ножницы жасайық. А, екеуі де жарайды екен ғой, да, мынаған? Мә. Жақсы, онда тез барып барып келейін ба Төрт мен? хп, сен барып қайта бер. Өзің барып қайта бер. Все, кеттік ал. Сат сат. Ал, давай жүгірейік. Так, достар, қазір біз түнде жүрік, ема, бұл өте енді қиын болуы мүмкін, енді иә, қорқынышты болуы мүмкін. Так, бізде еще қасымызда тауық та жүр екен. Иә, соны өлтіре салшы А, мені, атамаған. Үш. Че там, Ай, Дастан, өлтірдім. добывать етіп алдың ба заттарыңды? Иә, иә. Кровать Мына ба? нәрселеріңді дегендей. Кровать па? Маған тек тағы да бір шерсть керек, сол шерсть табу керек, ё. Так, ё, мынау абайлау керек мына жақта бар ғой. Жерді қаза беремін. Кеттік, кеттік. О, қойды көріп жатырмын. Так, че там? Опа, все, алып алдым. Ендеше кеттік ал тез тез, менде уже азғантай хп қалды мына жақта. Мына жақта Кеттік шахта ал ал. тез тез. Ой, все, все, все. Шахта тауып алдың ба? А, О, нормально, нормально. Давай, давай, бол, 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 бол. Абайла деген. Бол, бол деп. Не, өліп қалмаймысың? Шамал. Че там, кровать салып қойдым. Кеттік па, ұйықтайық па? Керек емес. Қазір мына жақта уголь жинай. Сосын мына жақта скелет тұрады, жауып кетейік сол. Так, так, маған тамақ керек қой, менде хп аз. А, онда бармай ақ қой, жаңа қашып кетемін. Так, өзіме кирка жасап алайын, железный. Железный кирка жасап алайық. Е. Броня Топор керек жасап алайық негізі. еще. Броня ма? Ой, броняның несі көмегі бар. Бәрісін ғой. Потом болмаса ол. А, щит жасап алайық, кстати, мен щит жасап алдым. Саған да щит жасап жіберейін ба? Иә, иә. Қазір барамын. Мына Давай, жақта уголь жасап толып жатыр. Так, окей. Біз, мен қазір давай Дастанға барып келейік па, или керек емес пе? Менде хотя бы шерсть не бар? Щит бар менде, по идее. Жоқ, барып кетемін Не ғой. жүре берейін. Жоқ, шығып кетемін ғой. А, заброшен шахт. Жоқ, өзім жасағанмын. Опа. Сөйтіп. Саған. Міне. А, ё-моё. Екі щит салып алған. Ема. Өлтіре, соға бер, соға бер ананы. Щитпен жауып жатырмын. Блин, не сынып қалды менде. Күрік керек. А, Оны, всё, всё. болды. Давай, мен саған. Бір Ал, скелетке ал, жауып алып екеуміз. беріп тұрмын ғой саған. А, всё. Всё. Бір скелетке Ана жақта екеуміз жоқ қой? жауып. А? Ана жақта ештеңе жоқ па? А, железо бар екен ғой. Мен жиналшы, менде киркасы бар. Мә, мына жақта Болма. кәдімгі шахта екен ғой кәдімгі. Мә, Сол. прям үлкен шахта екен. Сейчас. Мына жақта да уголь бар еще. Так. И хорошо. Факелдар қойып кетейік, Так. ештеңе шықпасын. Сол қойып қояйық, всё, сол тұр уже. О, железо көріп тұрмын. Так, не копай под себя дейді. Сол, правило, сол ережені орындайық. Так, мә саған крик бер. Мә, всё. Так, щит. Ал ендеше, достар, қоштасатын уақыт келді. Сол, подписаться ете беріңдер. Сол, Андерсон екеуміз болғанбыз. Келесі серияларда шыға береді. Және сау болыңыздар. Иә, сау болыңыздар, достар. Сау болыңыздар.